1870 жылы дүниеге ленин келеді Коммунистик партияның негізін қалаушы социализмнің пайда болуына септігін тегізген азамат Лу Британияда жақандану процесі жедел жүріп жатыр Я, лондонда кезекті подземка метро сашылды. екі оқиғадан қандай ұқсастық байқадыңыз Я, бірі социализм болса екіншісі капитализм я? 1870 жылы ленин туған соң дәл екі жылдан соң қазақ жерінде қазақтың маңдайына біткен жарық жұлдызы ахмет байтұрсынов дүние келеді әрине капитализмді жақтайтындай қазақтың азат болуын қазақтың бай білімді болуын аңсайтын адам еуропаның капитализмін бойына сіңірген адам дәл осы армандарына жетіп күллі қазақ халқына білім қалдырған ахмет бабамыздың армандары орындалды деп білеміз өзге оқыған замандастары өз бастарының пайдасын ғана іздеп ар һәм имандарын сатып жүргенде ахмет халықтың арын деп өзінің ойғалған алған ісі үшін бір басын бәйгеге тіккен ахмет байтұрсынұлы ұлтын шын сүйетін шын ұлтшыл деп сәкен сейфуллин ахмет байтұрсынұлы туралы осылай жазып кеткен екен бүгін ахмет бабамыздың өмірінен бірнеше қызықты деректер айтатын боламын ендеше бастаймыз биыл ахмет атамыздың 150 жылдығын юнеско көлемінде атап өтетін болады бұл әрине ауқымды іс шара және ұлт ұстазының осындай ауқымды ұлы тұлғалы азамат екенін осыдан ақ байқасақ болады жарайды онда бірден бір қызықты деректерден бастайық жалпы ахмет байтұрсынұлы қазақ тілі білімі мен әдебиеттану ғылымдарының негізін салушы ғалым қазақтың ақыны түркітанушы публицист педагог аудармашы және қоғам қайраткері ахмет бабамызды ахмет бабамыздың бір суретіне қарап үңіліп көріңізші бір интеллектуал адам сияқты иә мың сегіз жүз тоқсан ақтөбе қостанай қарқаралы өздерінде ауылдық болыстарда мектепте екі сыныптық училищеде оқытушылық қызмет атқарады мың тоғыз жүз екі төртінші жылдары омбыда торғай облысы халықтық училище директорының іс жүргізуші лауазымын атқарып жүріп бұратана ұлтының санасына ояту мақсатында крыловтың мысалдарын аударады 1905 жылы қазақ оқығандармен бірге қоянды жәрменкесінде бас қосып тарихта белгілі қарқаралы құзыр хатын петициясын жазады 1905-1908 жылдары қарқалыдағы орыс қазақ училищесінің оқытушысы әрі меңгерушісі болып екі міндетті қатар атқарады 1908 жылы сайси көз жылы саяси көзқарасы үшін қарқаралы абақтысына қамалады 1910 жыл, 9 жынауызда орынбарға жер аударылады екен 1911 жылы маса өлеңдері жинағы жарияланып 40 мысал кітабы екінші рет басылып жарық көреді осы жылы Айқап журналында қазақ Хәм түрлі мәселелер қазақтың өкпесі қазақ жерін алу турасындағы низамдар бұйрықтар закон жобасының баяндамасы тағыда народный сот хақында жер жайынан жазу тәртібі кітаптар жайынан бастауыш мектеп тағы басқа өзекті мақалалары жарияланады 1912 жылы қазақ әліпбиін өте түрлеп қолданысқа ұсынады осы жылы оқу құралы қазақша әліппесінің бірінші кітабы шығады айқап журналында қазақ жерін алу турасындағы низам шәйзіман мырзаға қазақ 4 төртінші дума мақалалары жарияланады шора журналында қазақша сөз жазушыларға қазақ газетінде көшпелі һәм отырықшы норма шаруа жайынан жер жалдау жайынан земство білім жарысы оқу жайлы тағы келелі мақалалар жарияланады 1913-1918 жылдары қырғыз атанған жұртының атауын қайта жаңғыртып қазақ газетін шығарады газеттің ұйымдастырушысы әрі бас сарапшы қызметін атқарады байтұрсынов қазақ газетінің бірінші санындағы халыққа арнауын былай деп аяқтайды аталы жұртымыздың адуындағы ұлтымыздың әруақты аты деп газетіміздің есімін қазақ деп қойдық ұлт үшін деген күштің ұлғаюына күшін қосып көмектесер қызмет ету қазақ баласына міндеттеген екен осылай сөздерін аяқтайды 1925-1928 жылдары қазақ елінің екінші астанасы болған қызылорда қаласында тұрады әрі ұлт жұмысының көшбасында көш болады 1928 жылы қыркүйекте алматы қазақ мемлекеттік университетінде профессор лауазымынан қызметке кіреді ші қарашада еңбекші қазақ газеті қазақ университетінің ашылуы атты құтықтау сөзін емле туралы мақаласын жариялады мұнда 1929 жылдың маусымына дейін қызмет атқарған екен 1931 жылы ресейдің қылмыстық істер кодексінің елу сегізінші бабының ең ауыр тармағы бойынша ату жазасына кесіледі бірақ үкім қайта қаралып он жылға бас бостандығынан айырылып екінші рет жер аударылады 1931-1933 жылдары Беламор каналда айдауда болады жыл соңды ресейдің кривошейн ауданында ауданына қарасты жукова елді мекеніне тұрақтауға рұқсат алып осында әйелімен жылға жуық бір жылға жуық тұрады осы жылы 28 қаңтарда жерлестері сарыарқа самалы басылымында жауға түскен жан сөзі қарқаралы қаласына жұртыма өлеңдерін жариялайды 1934 жылы қызыл крест қоғамының араласуымен түрмеден босатылып алматыға келеді осы жылы қазақ тілі грамматикасының тарихы атты ғылыми еңбек жазуды бастайды 1934 жылы 16 жыл 90-да орталық мұражайға кеңесшілік жұмысқа тұрады мұнда 1936 жылдың 21 бірінші қыркүйегіне дейін істейді осы жылдары суретші хлудовтың қазақ тұрмысы туралы туындыларына заключение по картинам художника хлудова сараптама пікір жазады өкінішке қарай сталиннің 1925 жылға ол жиырма мамырдағы ақ жол газеті туралы хат ахмет байтұрсыновты және оның серіктестерін ұлтшылдар және шоқаевшылар ретінде қуғындауға теория негізінен қалады қазақстандағы қуғын сүргінді жергілікті басшы голощекин жандандыра түседі ақырында алғашқы архангельскіде соңынан Томскеде 1924 тоғыз жылдары айдауда болған ахмет байтұрсынов көп кешікпей 1937 жылы қуғын сүргіннің жаңа толқынына әлініп, жазықсыз ату жазасына кесіледі